Әдеп әліппесі. Түрлі қажеттіліктерге байланысты күнделікті өмірде біреуге қарызданып, немесе біреуге қарыз беріп жатамыз. Өзгенің мұқтаждығын өтеу, бірге күйініп, мәселені бірге шешу мұсылманға тән қасиет. Қарыз беру және алудың әдептері қандай? Бұл салихалы амал қаншалықты сауапты іске жатады? Осы жайында бағдарламамызда сөз етпекпіз. Қарыз әдебі. Алла Тағала адам баласын жаратқанда оның бірін бай қылып жаратты, бірін кедей қылып жаратты, бірін ауру қылды, бірін сау қылды, бірін күшті қылды, бірін әлсіз қылды. Құдіреті шексіз Алла өлім мен өмірді сендердің қайсыларың жақсы амал жасайды деп сынақ үшін жаратқандығын жөнінде баяндайды. Алла Тағала баршаларымызға осы деңгейлерімізді, дәрежелерімізді әртүрлі жарата отырып, бір-бірлерімізге сынақ етті. Алла Тағала кімге мал мүлік дүние берген болса, ол өзінің зекетін беріп, өзінен төмендерге, мұқтаждарға, жетім жесірге көмектесуді парыз етті. Егер бір жерде қатты кем бағалдары болса, қатты мұқтаждары болса, ол жердің байлары оларға зұлымдық жасап жатыр деген сөз екен. Қарыз бізге арабтың тілінен енген кірме сөз. Ол мұқтаждың қажетін өтеу мақсатында уақытша дүние бере тұру деген ұғымды білдіреді. Ал алушы тарапынан қарастырсақ, қарыздың мағынасы қайтарып берем деген ниетпен өзгеден уақытша дүние ала тұру деген мағынада қолданылады. Мынау дінімізде қарыз берушінің сауабы, қарыз алушының сауабы және де оны қайтару мәселесі біраз үлкен мәселе. Өйткені қазір адам болғаннан кейін адам әр нәрсеге мұқтаж болады. Тіпті көршіңнен де қарыз алып жатасың. Сол сияқты адамдардың арасында қазір кең тараған көбінесе қаржылай қарыз алу. Пайғамбарымыздың хадисіне келеді, кім бір адам мұқтажданып арнайы біреуден қарыз сұрайтын болса, ол адамның келесі бір адам мұқтаждығын өтейтін болса, ол адамның мұқтаждығын Алла Тағала өтейді деген екен. Мынау қоғамда әрдайым адам баласы бір-біріне мейірімділікпен, бір-бірінен қиналғанда көмектесуді бұйырады. Кімде кім дейді, мұсылман бауырының қиналғанына көмектеске, Алла Тағала қияметтің қиын күндерінде оған көмек береді деген. Кімдегі мұсылман бауырының айыбын жапса, Алла Тағала қияметте оның айыбын жазады деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы қарыз берудің артықшылығы жөнінде мен жәннаттың есігінде садақа берушіге 10 сауап, қарыз берушіге 18 сауап деген жазуды оқыдым дейді. Оның мағынасын Жебірейілден сұрағанында сұраушы ол бар болса да жоқ болса да сұраушы. Қарызды қағазға түсіру. Қарызды алдым бердім деп құжат толтыру адамның өзара хақларының сақталуына, қарыздың ұмытылмай қайтарылуына оң ықпал етеді. Құран аятында: «Әй мүминдер, егер бір мезгілге дейін бір-біріңе борыштансаңдар, онда оны жазыңдар» деп бұйырған. Қарыз аз мөлшерде болса ғана екі жақ ауызба-ауыз уәделеседі. Мен жақсы амалдарымды жасап осы дүниеден өтсем, Алла менің қателіктерімді кешіре ме, жарылқай ма деп сұраған кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Жебірейіл хабар берді, иә жарылқайды, бірақ мойнында қарыз болмаса деген екен. Қарыз бұл адам мен адамның арасындағы нәрсе. Сондықтан адам тірі кезде көзі жаны кеудесіне соғып тұрған кезде қарызды құтылуға тиіс екен. Зәру жағдайда ғана алу. Есті мұсылман ешбір себебі жоқ нәрсе үшін қарыз алып, өзін төмендетіп, дәрежесін түсірмейді. Алушы қол, беруші қолдан төмен екенін есте ұстаған жөн. Қарыз сұраушы адамның себептері салмақты, мұқтаждығы орынды болуы керек. Осы жағдайда ғана өзгеден қарыз сұрай аласыз. Адам баласы болғаннан кейін қаншама адамдар бар. Анадан бір қарыз алады, мынадан бір қарыз алады. Сөйтіп ол ойлауы мүмкін, адамдармен өсіп-өсіп құтылып кетемін ғой деп. Бірақ ол дінімізде, шариғатымызда ол өте үлкен күнәсі. Ол адам осы жерде бәлкі де ол адам өтемей кетер қарызын. Бірақ Алла Тағаланың алдында мынау адамның ақысы деген бар. Алла Тағала өзінің рахымымен кейбір нәрселерді кешіретін болса, бірақ кісі ақысын кешірмейді екен. Сонда Алла Тағала айтады екен, сен бәлен адамнан қарыз алған екесің, сен сол адамның қарызын өте
немесе сол адамның ақысын бер, сол адам саған кешірім кешірдім демейінше сенің күнәң кешірмейді деген екен. Сондықтан да ол жаңа қарызына берудің де өз күнәсі зор екен. Осы дүниеде болмаса да қияметтің күнінде міндеттерде оның жазасын алады. Қарызданушы адам әрдайым адамдардың үстемдігіне тап болады. Қарызданушы адам әртүрлі сөз беріп сөзден таюға, өтірік жалған айтуға мәжбүр болады. Сондықтан дініміз ислам қатты қарызданып кетудің алдын алу үшін Аллаға әрдайым жалынып жалбарынып жүру керектігін үйретеді. Қайтаруды ниет ету. Әрине, амалдар ниетке байланысты. Пенденің өмірінде ниеттің араласпайтын жері жоқ. Қарызды қайтарамын деп тілмен айту жеткіліксіз. Оны міндетті түрде қайтарамын деп ниеттенсек, Алла ісімізге жеңілдік жасап, мақсатымызға оңай жеткізеді. Осы қарыз алып, қарыз беруде хадис шарифтерінде былай дейді: кімде кім дейді өтеу үшін, өтеу мақсатында қарызданса, Алла оның қарызына көмек береді дейді. Ал қарызды алар кезде оны өтемей, жай сан соқтырып, алдап, басқа да ниетпен алса, оны Алла жоқ қылады дейді. Қарызды ізгі адамнан алу. Мүмкіндік болса, қарызды сауап іздеген, иманды, Алладан қорқатын пендеден алған жөн. Рас, ізгі кісіден қарыз алсаң, жаның тыныш болады. Ол сені өзгенің көзінше келемеждеп, абыройыңды төкпейді. Берген затын өзгелерге тіс шығарып айтпайды. Міндетсінбейді. Қосымша пайыз талап етпейді. Алла Тағала Құран-Кәрімнің Бақара сүресі 245-ші аятында кімде кім Алла үшін қарыз берсе, Алла оған еселеп қайтаратындығы жөнінде баяндалады. Бір атақты сахаба: мен қарыз беріп, сол қарызды қайтарып алып, оны қайтадан қарыз беру мен үшін садақа бергеннен әлдеқайда артық деген екен. Ал енді біреуге қарыз алып, өз көзіңізбен көріп тұрып, барлық жағдайын көріп тұрсыз. Пайғамбарымыз хадисінде қайсы бір адам мұқтаждықпен, сондай қиыншылықпен қарыз сұрайтын болса, сен садақа бергенде бір сауап алатын болсаң, біреудің мұқтаждығына қарызға, жаңа қарыз өтесең, сен 18 есе сауап аласың деген екен. Кейбір сахабалар қарызды өтейім деген ниетпен алып, сол ниетінен айнымағандардың әрдайым қолдаушысы да көмекшісі де бір Алла екендігі жөніндегі хадиске амал ету үшін кейде бір-бірінен қарыз алып, Алла жанымда болсын деп сондай амалдар жасаған сахабалар да болған екен. Ибн Масудтан келген хадис шарты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай депті: кім біреуге қарыз берсе, екі рет қарыз берсе, оның бірі қарыз, екіншісі садақа болып жазылады деген екен. Қажетті мөлшерден артық алмау. Қажет болмаса да ала беріп, қарызға белшесінен батып, кейін оны қайтара алмай қиналып жүргендер де бар. Егер қарыз алудың әдебін білген болсақ, бұлай етпес едік. Өзара сыйластығымызға дәнекер болатын осынау ұлы іске мейлінше абай болғанымыз жөн. Ешбір жан өз өміріне кепіл бола алмайтынын ескерсек, әйтеуір бір қайтарамын деп ойланбай ала салу опық жегізеді. Бір кісі екінші бір кісіге қарызды берген екен дейді. Сонда қарыздың уақыты келгенде қарыз алушы келмегенін көріп, қарыз алушының үйіне барса, әлгі кісі қарыздың егесін көре сала үйінің бір тығылып қалған екен дейді. Балалы үйде ұрлық жатпайды деп, баласынан әкем қайда дегенде сізді көріп әкем тығылып қалды деп жауап берген екен. Сонда: әй пәленше, үйіңнен шық, балаң айтты үйде екенсің, тығылып жатыр екенсің, шық тығылған жеріңнен деген екен дейді. Сонда қарыз алушы беті қызарып, басын төмен салып алдына келгенде: сен неге бұлай тығылуға мәжбүр болдың дегенде, қазір сізге жолықсам қарызымды төлеуге шамам жоқ, өтірік айтып қоям, немесе тағы да сөз берем, сөзімде тұра алмай қалам, сол қатты қарыз менің тығылуыма мәжбүр етті дегенде әлгі кісі: мен пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямнан кімде кім қарыз алушының қарызын кешіктірсе, немесе оның қарызын кешірсе, Алла қияметтің қиын күндерінде оның жәрдемшісі, Алла оған көмектеседі деген хадисті естіген едім. Бұдан кейін сен менен тығылмай қой, қарызымды кешірдім деген екен дейді. Пайғамбарымыздың есік алдында екі адам ұрысып жатқан екен. Сонда: Алланың атымен айнт айтайын, мен саған, мен бұл істі істемейін деген сөздерді естейді пайғамбар. Сонда: бұл не ұрыс деген кезде жаңағы
ана алдындағы адам айтқан екен, "Мені Алла үшін кешші, мен саған қарыз едім. Міне жағдайымды көріп тұрсың ғой, өтей алмайтын жағдайымда" деген кезде сол сөзді естіген жаңа адам Алланың атымен "Мен бұл кешпеймін" деген сөздер шыққан екен. Сонда пайғамбарымыз дереу түйіп, "Бұл қайсы Алла Тағаланың үлкен сауап ісінен қорғалып жатқан қайсы? Еш уақытта өйтіп айтпаңдар. Егер де шынайы мұқтаж болып жағдайыңыз көре тұрсаңыз, жаңа өте алмайтындай жағдайда болып көзіңіз жетсе, оны Алла үшін кеш келіңіз абзал" деп пайғамбарымыз жаңағы адамдарға өзінің өсиетін айтқан екен. Ал енді осы жердегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның "Ей Алла, қарызданып кетуден сақтай көр" деп тілеуінің өзі қарызданып кетудің және де қарыз үстіне қарыз алудың қаншалықты ислам дінімізде дұрыс емес екендігін білдіреді. Қарызды уақытылы қайтару. Қарызды қасақана кешіктіру ешкімге абырой әкелмейді. Керісінше, қарыз берушінің саған деген сенімін жойып, нәтижесінде екеуара қарым-қатынас нашарлайды. Алуды білген жан оны уақытылы қайтаруға да айрықша мән берген жөн. Қарызды құталмаған жағдайда оны өзінің құталатын бала шағасына немесе жанашыр туысқандарына табыстау керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадистердің көбісінде қарызды алып, оны бергісі келмей, қарызды алып, одан қашқақтайтындар жөнінде өте қатты ескертеді. Енді қазір адам болғаннан кейін неше түрлі басқа пиғылды адамдар бар. Бір адамдар болады, қарызды алып ап, солай бермей кетемін деген мақсатпен алады. Тіпті ол жайында да пайғамбарымыз айтып өткен, кімдегім егер де біреуді алдау үшін, арбау үшін, ақшасын пайдалану үшін, ақшасын алып алу үшін деп өтірік ниетпен, жаман пиғылмен қарыз алатын болса, ол адам сол бойы қайтармай кететін болса, ол адам ұрлық істегенмен тең деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күндердің күнінде мешітке кірсе, Абу Умама деген сахабаның мешітте отырғанын көреді. Ол уақыт намаз уақыты емес еді. "Ей Абу Умама, сен мешітте отырғаның жайшылық па?" деп сұраған екен. Сонда Абу Умама, "Басыма түскен қайғы қарызданып кетуім осы мешітке алып келді. Мешітке тығылуыма мәжбүр етті" деді. Сонда Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абу Умамаға, "Мен саған бір нәрсені үйретейін, сен соны айтсаң қарызыңнан да қайғыңнан да құтыласың. Үйренгің келе ме?" деді. "Әрине" деді Умама. Сонда Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, "Ей Алла, бір өзіңе қайғы қасіреттен, ауру сырқаудан, қорқақтық пен сараңдықтан, қарыздан кетуден және адамдардың үстемдігінен сыйынам" деп тілесең, Алла әрбір қайғыңа жәрдем, қарызыңа көмек береді деп үйреткен екен. Мойнында борышы бар күйде дүниеден өтіп кеткен жанның қарызы оның артында қалған өз дүниесінен өтеледі. Егер де оның ешбір дүние қалдырмаған анықталса, қарызды артында қалған жақындары өтеуі тиіс. Қаншама жаназаларда қатысып тұрамыз. Сол кезде имам жаназа оқымастан бұрын жаңағы адамның артында ұрпақтары бар ма, бауырлары бар ма деп имам қасына шақырады. Сол кезде бұл кісінің қарызы болса өтейсіз бе? Немесе сіздің әкеңіздің адамдар, екі адам көмен келіп, мынадан маған қарыз ет деп айтса, сіз өтейсіз бе деген сұрақтар айтылады. Егер де баласы Алла жолында өтеп жатса, ол қарызы өтеледі екен. Бірақ және де пайғамбарымыздың хадисін еске алып, мынау енді соңғы сапарға кетіп бара жатыр ғой, фәнимен қоштасып бара жатыр ғой, Алла жолында бір кешейін деп кешетін болса, онда ол кешіріледі. Біріншісі, аманат, мойындарыңызда аманат қарыз болса, аманат қарызды ертерек құтылыңыздар. Екіншісі, бой жетіп тұрған қыздарыңыз болса, оны тез тұрмысқа беріңіздер деген. Қазақта "Теңін тапса тегін бер" деген бекер айтылмайды. Үшіншісі, кісі жаны денесінен шыққан кезде оны жерге тез тапсыру керек екен. Мойнында қарызы болып, берешектері болып, оны артында мал мүлік қалдырған болса, және де оны бауыры бала шағасына арнайы сөз уәделерін ала отырып тапсырған болса, сол кісінің қарызын өтеу уәде алғандардың артта қалған сол кісінің мал мүлкінен төлеуі мойындарына қарыз болады. Дүниесі бар жандар қарыз беріп сауапқа кенелсе, алушы адам оны уақытылы қайтарып, мұсылманға тән мінез танытса, қоғамда өзара келісім, бауырмалдық пен туыстық қасиеттер одан әрі дамитыны хақ. Олай болса, адамдар арасында үнемі орын алып тұратын осы мәселеде де Алланың разылығынан құр қалмағаныңыз жөн. Түйін сөз ретінде қарыз тақырыбын мына төмендегідей қорытсақ болады. Қарыз беру сауапты амал.
Мүмкін болса, өзгенің қажетін өтегеніміз жөн. Қарызды зәру жағдайда ғана алу керек. Бет алды қарыздану дұрыс емес. Қарызды қайтарам деп ниет етіп аламыз. Амалдар ниетке байланысты. Қарызды ізгі адамнан алған жөн. Ізгі адам айыпты ашпайды. Қажет мөлшерден артық алмауымыз керек. Аманатты көбейтпегеніміз жөн. Қарыз уақытылы қайтарылуы керек. Оны кешіктіруге болмайды.